бір секундта сіз не істей аласыз? Қасқағым сәттің сіз үшін қандай салмағы бар? Біздің бүгінгі кейіпкеріміз әр секундтың қадырын біледі. Оның бүкіл еңбегінің, қан мен терімен келген еңбегінің өтеуін дәл осы секундтар шешеді. Қасқағым сәт, шалт қозғалыс, талай жылдық бейнетті жоққа шығара салады. Оның өмірі жүгірумен өтуде. Тек оның жүгірісі ерекше. Айнадай жарқыраған мұз үстінде жүзі лыпылдаған өткір қылыштай конкимен жылдамдыққа жүгіреді. Міне, 40 жылдан бері ол өмірінің ең маңызды кезеңін осы салаға арнап келеді. Балалығы қақаған суықта, жастық шағы көк мұзда өтті. Бір жарыстан бір жарыс арасында қыз ғұмыры зу етіп өте шықты. Ол коньки тебу спортынан, қазақ қыздарының арасынан шыққан тұңғыш спорт шебері. Ол Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы. Ол қазақ қыздарының ішінен алғаш рет екі дүркін олимпиадаға қатысқан спортшы. Ол бүгінгі әйел әлемінің кейіпкері Кенжеш Сәрсекенова. Міне күртесін жүре шешіп, қолындағы рациямен бүкіл ұйымдастыру процесін басқарып келе жатқан кейіпкеріміз Кенжеш Сәрсекенова. Оның бойынан еркекке бергісіз қажыр қайрат пен ішкі мықты қазығын сезіндік. Жүрісі нық, сөздері анық, қимылы ширақ. Кейіпкеріміздің жұмыс кестесі тығыз. Кездесу үшін арнайы жарыс өтетін Алау мұз айдынына іздеп келдік. Бұл күні еліміз бойынша жастар арасында конькимен жүгіруден Қазақстан Республикасының кубогы ұйымдастырылып жатқан болатын. Ат шаптырым алып залдың бір басынан екінші басына зырылдап жүрген спортшы кейіпкерімізге ілесудің өзі оңай емес екен. Әбден шыныққан ол екпінді жүрістен еш ентікпей сұрақтарымызға толыққанды жауап беріп келе жатыр. Өмірімнің 18 жылы қақаспорт конькимен айналыстым. Биыл коньки спортында жүргеніме 40 жыл болады. 40 жыл? 40 жыл болады, я. Осы салада жол істеп жүргеніме, қазір мемлекеттік жаттықтырушы ретінде қызмет атқарамын. Елімізде конькимен жүгіру спортының даму барысына және мынандай республикалық жарыстардың өтуіне бәріне жауаптысыз. Бір қызығы, әдетте спортшылар сөзге шорқақ болатын еді. Бүгінгі кейіпкеріміз сөзден тосылмайды. Қазақша майын тамызып әңгім айтқан бұлай тұрсын, бүкіл жарысты тек қана қазақ тілінде жүргізетінін айтып қалды. Міне, жарыс алдында қарбалас басталды. Тек қана спортшылар қобалжи ма десек, бұл жерде төрешілерде де қауырт жұмыс басталады екен. Біздің кейіпкеріміз өзі комментатор, өзі ұйымдастырушы, өзі жаттықтырушы, әмбебап адам. Сөреге әйелдер арасындағы 500 метрлік қашықтыққа бірінші жұп шақырылады. Ішкі айналымда Ирина Чумак, Алматы қаласы, сыртқы айналымда Людмила Прох, солтүстік Қазақстан облысы, Петропавл қаласы. Кезінде өзінің де сезімін тулатып, делебесін қоздыратын жарыстың атмосферасы. Жып-жылтыр мұз үстінде жасындай жарқылдаған кездері кеше ғана сияқты еді. Қазақ қыздарының арасынан алғашқы болып суырылып шығып, ұлтымыз үшін таңсық спортты бағындыруды мақсат етіп қойғанында кеше болатын. Кейіпкеріміздің дауысы кәдімгі кәсіби дикторлар сияқты екен. Егер сіз сырттан тыңдап отырса, арнайы диктор хабарлап отыр деп ойлаушы еді.
Дауысыңыз керемет. Еденгеміз ғой жа. Сөреге 14-ші жұптың спортшылары шақырылады. Жалпы ұлтымыз әуел бастан қысқы спорт түрлеріне онша әуес болмады. Әсіресе табаны пышақ, өзі қап-қатты қайқайған коньки мен мұзда жүгіруге аса құлықты емес. Тек омбы қарда әрі-бері қатынау үшін аң терісінен жасалған шаңғыны киіп, тіршілігін жайғастырған. Ал коньки байлап тебу жанына жан баласын жуытпайтын, жалынан ұстатпайтын асау аттай өнер түрі болды. Тек 1948-1955 жылдары конькимен жылдамдыққа жүгіру бойынша 12 мәрте Қазақстан чемпионы болған Ораз Қаңлыбаев бұл қатып қалған стереотипті бұзды. Қазақ баласы да конькиді кәсіби түрде игере алатынын дәлелдеді. Ал қыздар арасынан коньки деген асау спорттың жалына жармасқан және оны ерттеп мінген алғашқы спортшы біздің кейіпкеріміз Кенжеш Сәрсекенова, екі дүркін қысқы олимпиада ойындарына қатысушы, жеті дүркін Қазақстан Республикасының чемпионы. Анам дүниеге келген кезде аяғыма коньки байлап туылдым ба деп өзім ойлаймын. Осы конькимен жүгіру спортым өзімнің өмірім біріншіден, екіншіден өмірімнің 70-60% осы конькимен жүгіру спортына арнадым. Әр спорт болмасын, әйел адам затқа оңай деп ойламаймын. Өйткені заң бойынша әйел адам уақытында кеуге тию керек, жан ұялы болу керек, бала шағалы болу керек. Және де мына ер адамдар мен әйел адамдарды бірге алсақ, оқу жаттығу жиынында оңай соқпайды бізге де. Бірақ та осы барлық жүктемеге шыдаған адамдар ғана әйел заты, ер затында айта кетейік, спортта биік шыңдарға жете алады. Бала Кенжеш спортқа әуес болды. Балалық шағында қуыршаққа мүлдем қызықпаған. Тіпті қолын ұстамаған ол ағаларымен ағашқа мініп доп қуалап өсті. Жеңіл атлетикадан ауыл аймақта түрлі жарыстарға қатысып, тек жеңіп үйренген кейіпкеріміз өмірін спортпен байланыстыруға бекінген. Үлкен жанұяда өмірге келген едім. Менің анам 16-17 құрсақ көтерген. Соның ішінде мен былай санап қарасаңыз 16-шымын. Мені ылғи да анам тірі болған кезде айтқанда, неге мені Кенжеш деп атадыңдар? Кенжеш деп неге қойдыңдар? Мен үйдің кенжесі емеспін ғой, менен кейін менің сіңілім бар да, Айман деген. Сөйтсем енді Алла тағала беріп жатыр, Алла тағала бергеннен кейін Айман деген сіңілің бар деп. Алдымда 8 ағам бар. 4 апайым болған, Гүлнұр деген апайым 5-6 жыл бұрын қайтыс болды. Одан кейін мен 4-теу, 5-ші Айман деген сіңілім бар. Бір апайым мен 2 ағам кішкентай кезінде көз тиіп шетінеп кеткен екен. Сол қазір барлығымыз бір 12-міз аман есен біз. Әдетте үлкен отбасында дүниеге келген кіші балалар аға әпкелерінің қарауында болады. Кішкентай Кенжештің келешегінің алғашқы кірпішінде ағасы қалап берген еді. Әзен деген ағам сол кезде жанұясымен бірге Алматы қаласында тұрған. Сол бір күні 84-ші жылы жазда келіп, Алматыға сені алып кетейін, спорт мектепке барып сынап көрейік, түсе аласың ба, түсе алмайсың ба деп. Сонда әке шешем айтады, Алматыны көрсетейін, қонаққа апарайын, үйге апарайын деп мені алып кетеді, бірақ спортшколға түсеміз деп айтқан жоқ. Бұл кезде кейіпкеріміз Кенжештің жасы оннан енді асқан. Ауылынан ешқашан ұзап шығып көрмеген ол үшін Алматы арман қала еді. Мұндағы Қажымқан Мұңайтпасов атындағы спорт интернатының жеңіл атлетика бөліміне түсуді мақсат етіп қойып келеді. Дегенмен тағдыр кішкентай Кенжешті басқа саладан бірақ шығарды. Жеңіл атлетикадан конкурстың аяқталғанын естіп, салы суға кеткен ағалы қарындас екеудің алдынан іріктеуі енді жүріп жатқан коньки үйірмесі шығады. Берілген тапсырмаларды күнге күйіп шыныққан ауыл баласы бұйым көрмейді. Аджимани жасап жатырмыз. Сонымен сұрақ қоямын. Орысшамда ол кезде қазақ семейден шықтың ғой, орысшамда шамалы. Ана тренерім орыс, Ольга Викторовна. Сонымен сұрақ қоямын. А сколько надо отжиматься? Чтоб, говорю, хорошую оценку получить, пятерку дедім да. Сонымен маған айтты, ну, тем больше, тем лучше дейді. Сонымен 20, 25, 30. Ол кезде мынандай ғанамын ғой.
10 жастамын, я қолымда шымыр. Содан бес алдым Аджиманиядан, одан кейін айтты. Қазір мына роликті кейіндер аяқтарына. Асфальтпен бір 50 метр алдыға қарай, 50 метр артқа қарай тебіндер дейді. Ана роликті қолыма өмірімде бірінші рет көріп тұрмын ғой, не екен. Бүтін рет көрсем, мына нелер бар ғой. Дөңгелектер айланады былай. Сонан кейін ана қыздар киіп, теуіп жатыр, теуіп жатыр. Бүтін қарадым, техникасы қалай теуіп жатыр екен деп. Аяғыма киіп алдым да, теуіп барам, теуіп барам. Бірінші рет. Не құлаған жоқпын, не еткен жоқпын. Аналардың техникасын көріп алдым ғой, қалай тебетін. 50 метр алдыға, 50 метр артқа. Сонан кейін тренер бүтін тұрды да. Сен қайдан үйреніп жүрсің коньки тебу дейді да. Мен айттым. Мен мына роликіңізді көрі бірінші рет көріп тұрмын дедім. Коньки теппек тұрмақ. Алғырлығы мен тапқырлығы, икемділігі мен шымырлығы қара домалақ қызды өзгелерден озық етті. Оқуға қабылданды. Бірақ қаршадай қыздың бұл шешімін ауылдағы ата-анасы әлі білмейтін. Әкем демалып жатыр екен, қасына келдім де. Мен былай-былай-былай түстім спорт мектепке, баруға бола ма, рұқсат бересіз бе деп. Сөйтіп қарады да. Сағынасың ғой бізді деді де. Жоқ-жоқ, сағынбайым, сағынбайым. Жылайсың ғой дейді. Жоқ-жоқ, жыламайым, жыламайым. Сол әлі есімде де. А онда жарайды, сағынбасаң, жыламасаң, жарайды, бара бер деді. Кішкентай баламын ғой, 10 жастағы. Сөйтіп спорттық жолым басталды. Мұз үстіндегі спорттық жолы өкінші қорай дәл осы сырғанақ айдындай теп-тегісте жылтыр болмады. Керісінше, кедір бұдыры көп, бұралан қиылыстардан тұратын ауыр да алыс жол күтіп тұрды. Двухметровый нож очень острый. Шнек забирает его к середине, а вертикальный шнек забрасывает в бункер. То, что подрезает, срезает всего 0,1 миллиметра. А здесь вода, и полотенцем разглаживается. Жаңа айтып өткен теп-тегіс, жарықпен шағылысып жатқан мұз айдынның өзі оңайлықпен бірден пайда болмайды екен. Спортшы да өз өмір жолындағы кедір-бұдыр, ойдым-ойдым соқпақты, өздіксіз жаттығылар арқылы жөндейтін болса, мұз айдынын кіршіксіз ету үшін де көп тер төгіледі. Суына бір қоспа қосады, бір химикат қосады ішіне. Сонда өздеріңіз мұны коньки тебе аласыздар ма? Мұзға тұрған кезде, мұз тым сырғанақ болса, өзі жай тұрсаңыз, коньки іліп алдына алып кетеді. Егер де, мысалы, жай краннан ағатын сулар болады ғой, олардың ішінде әртүрлі қоспалар да, құмдар да болуы мүмкін. Біздің конькиімізді көрдіңіздер ма? Пышақ сияқты мынандай. Сол қоспалар бірден болса, спортшылардың мына жүгіріп келе жатқанда нәтижелеріне кедергі болуы мүмкін. А здесь сколько градусов сейчас? Сейчас не могу сказать, где-то градусов 12, наверное. Но обычно мы держим 16 градусов. Холодно. Спасибо. Бұл да қызық екен. Қазір небәрі 12 градус бұл жерде. Өте салқын спортшы. Спортшылар енді қандары қызып дайын жүреді ғой. Бірақ өстіп бақылап жүрген біз толып алғашқыда мұз айдынның суығы кішкентай кенжешке оңай тимеді. Ол кезеңде жабық жаттығу алаңдары мүлдем жоқ. Қысы жазы ашық аспан астындағы медеу мұз айдынында конькидің қыр-сырын меңгерді. Күні ғой енді жанұямызды, әке-шешемізді ойлайтын уақыт жоқ. Өйткені бізде мына спорт, спортқа келдің ба, әскердегі сияқты бізде мына режим. Таңертең 6-та тұрасың, жаттығуға барасың, одан келесің, келгеннен киіміңді шешіп, тамағыңды ішіп, оқуға барасың, оқудан келгеннен кейін кішкене демаласың, екінші жаттығуға барасың, екінші жаттығудан келесің де сабағыңды оқисың, дайындаласың, одан кейін ұйықтайсың. Күнде сол бір режим бізде. Сөйтіп күн бойы жүгіріп жүреміз, баламыз ғой 10 жаста. Кешке таман бәріміз отырамыз, бір-бірімізге қараймыз. Бөлмеде 4 қыз жаттық, бір-бірімізге қараймыз да. Уа деп жылаймыз. Жатып ой, үйіміз сағынғанымызды. Жастыққа бет жатамыз да, бетімізді. Сол-сол болып қалады жастық. Одан кейін кішкене есейдік, жаттығу жасай бастадық. Кешке таман жаттығудан шаршап келесің де кейде. Жылауға да уақыт жоқ. Сөйтіп ұйықтап қаласың. Кейіпкеріміз намысшыл. Осы қасиет оның қозғаушы күші болды. Ол оқуда жүріп ақ, қазақтың қызына коньки не теңі, қазақтан ештеңе шықпайды деген мен-меншіл көзқараспен бетпе-бет келді. Талай рет қорланып,
өзінің елінде өзін мойындатудың қиындығы қабырғасына батты. Бірақ ол тістеніп алып, жеңіске ұмтылды. Мақсатынан айнымады. Сен бүгіні жаттығу болған кезде 50 грипп бізге. Кішкене есейдім жо, 17-18 жаста жо, нагрузкамызда жүктемемізде өседі дегенде ер жігіттерге 100 айналым, бізге 50 айналым. Сонда мен 50 айналымнан кейін біздің қыздар тұрып кетеді ғой, мен тұрмаймын, 100 айналым жүгіремін. Одан кейін 1 сағат кросс болса қыздарға, олдарға 2 сағат, мен 2 сағат олармен бірге жүгіретінмін. Сонда мен өзіме, неге біздің не, школымыз бар ма, бір аяғымыз ғана ма, біз неге қысқы спорттан, неге бізден шықпайды ондай, деп өзіме біріншіден дәлелдегім келді. Шығады. Дәлелдеді. Олимпиадаға конькимен жүгіруден барған алғашқы қазақ қызы болып тарихқа аты жазылды. Бірақ бұл жолға жету үшін талай соқтықпалы жерден сүрінбей өту керек еді. Мені екінші күн жүрсіздер бізде, қалай суық дейсіздер. Мен жаттыққан кезде Алматыда Медеу мұзайында жаттыққанбыз. Бір күні жаңбыр жауады, бір күні қар жауады, бір күні күн шығып тұрады, жел соғып тұрады. Медеуді білесіздер ғой қай жерде тұрғанын. Таудан жел соғуы мүмкін, қаладан жел соғуы мүмкін. Сол кезде қатты тонатынбыз, суық болатын. Біз сенбі сайын 50-60 круг тебетінбіз. Жаттығатынбыз. 30 айналым теуіп келе жатқан кезде ақырындап Медеуде жаңбыр себелей бастады. Бізге әлі 30 айналым бар. Соның бәріміз өтпіртірімізді бет жаттықтырушымызға қарап-қарап қоямыз, тоғызам екен деп. Аяғына дейін тебіндер деді. Қатты құйып кетті жаңбыр. Комбинезонымыз бәрі су, жарай комбинезон ол кебет. Конькиіміз су, бәтіңкеміз су. Бәтіңкені білесіздер ғой бізде неден, теріден, бұлғары тері, кожадан жасалатын. Не істейміз? Жаттығу біткеннен кейін бүйтіп алдымда шештім, бүйтіп нетсем бір стакандай ма су шықты. Бізде ұлттық құрама команда да қарагөз қыздардан жалғыз өзім ғана болдым. Кептіріп қояйын енді. Дүйсен бүгін жаттығуым бар ғой деп, алдымда тез кепсін деп батарейдің қойып қойдым. А оны мен білген жоқпын. Ана кожаны батарейге кептіруге болмайды екенін білген жоқпын. Соны конькиімді алып, дүйсен бүгін жаттығуға бардым. Ана былғары қатып қалған. Аяғымда мына немен кожа мен екеуі үйкелісіп, аяғым қанап жүрді. Сөйтіп әзер жаттығу жасап, конькиім шешсем тағы да былай ішінен қан төгілді тағы да, иә. Қазір кешіресіздер. Қан кешіп жүрсе де сол кезде жыламаған, өзгеге әлсіздігін көрсетпеген намысшыл бойжеткеннің, үлкен спорт алдындағы жауапкершіліктен тас түйін боп бекіген бойжеткеннің жүрек түкпіріне жасырынған реніші мен жан жарасы тек осы кезде босаңсыды. Кезінде тыйым салған көз жасына қазір ғана ерік берді. Көңілім боса кетті ғой. Есіме бәрі түсірді. Үлкен спорт қатыгез. Ерсің бе, әйелсің бе, анасың ба, баласың ба, қарамайды. Талап бәріне бірдей. Жеңіс керек пе? Еңбектен. Жатпай тұрмай жаттығу жаса. Себебі конькимен жүгіру спортында басты қарсылас өзің және сырғыған уақыт. Бүгінгі көрсеткіш кешегіден озық болуына ұмтылуың керек. Мұнда секундтар шешеді. Секунд дейміз-ау, миллисекундтардың өзінде үлкен салмақ бар. Біз уақытпен. Уақыт дегеніміз мына 500 метрлік қашықтықта 40 секунд, 39 секунд. Қарсыласпен жүгірмейміз жарыста. Біз уақытпен қарсыласамыз. Біле білсеңіз, конькимен жүгірушілер жер бетіндегі ең жылдам спортшылар. Жылдамдығы сондай, кейде автокөліктің өзін басып озатындай қуатқа ие. Мұз бетіндегі қозғалыстар үшін аяқ бұлшықеттерінің күші қажет. Бұл күшті әрі төзімділердің ғана тақиясына тура келетін спорт. Міне,
ең бір керемет сәттердің бірі. Толқиды әрине, қарсыласында ойлайды. Бұзда да әдем өнер көрсету керек, жылдам жету керек. Спортшы деген, спортшының өмірі деген осы. Әрқашан біреумен емес, өз-өзіңмен сайсу, өз-өзіңді жеңу. жыл еліміздің спорт тарихындағы маңызды кезең. Бұл жылы Қазақстан тұңғыш рет дербес ел ретінде олимпиадаға қатысты. Бұған дейін КСРО құрамында, одан кейін бірлескен командалармен бірге өнер көрсеткен еді. Тек 94-ші жылы Лиллехаммерде өткен олимпиадада Қазақстан өз туын желбіретіп 8 спорт түрінен 29 спортшысын аламан додаға қосты. Солардың бірі біздің кейіпкеріміз Кенжеш Сәрсекенова болатын. 1994 жылы 21 жастан бекен қысқы олимпиада ойындарына барған Лиллехаммерге. Барған кезде ана 20 ма 25 мың халық жанкерлер сиятын үлкен спорт стадионы, мұзайдыны. Соның ішінде мен бірінші емес шетелге шығып жүрдім ғой, әлем кубоктарына, әлем чемпионаттарына қатысып отырдым, бірақ мына олимпиадаға бірінші қатыстым ғой. На старт внимание марш дегенде бастадық. Жүгіріп бір қанша 200-300 метрде қалып қалдым, шын айтсам. Сонда бірінші рет 4 минут 33-те 153 секундқа жүгіріп шыққан. Сол өзімнің уақытымды, секундымды әлі есімде. Бірақ енді бірінші айналым жүгіргеннен кейін ары қарай енді төселіп кетесің, ары қарай жүгіресің. Қайда кетесің? 7.5 группты жүгіріп бітіру керек қой. Мұз үстіндегі бәйгеде ең маңыздысы дұрыс теңгерімді ұстай білу. Ми мен жүректің үйлесімі, яғни ақыл ой мен дене қозғалысының үндестігі маңызды. Ойлайтын спортшы болу керек. Егер де на старт внимание марш дегенде қатты стартта жүгіріп, барлық күшіңді бітіре салуға болады. Бір айналымда, бір жарым айналымда. А бұл жерде спортшы 7.5 айналымға өзің күшіңді бірдей бөлу керек. Мәресіңе жеткенше күшің жету керек. Соны ойлап келе жатам мен. Бірінші айналымды 35-36, бір айналымды 35-36 секундтан жүгіргенім сол кезде. Сұхбатымызды ортасынан бөлуге тура келді. Өйткені Кенжеш апайдың қазір уақыты тығыз. Бүгін жарыстың екінші күні, барлық спортшыларды хабарлап үлгеру керек. Және сұхбатты кейінге қалдыруға да болмайды, өйткені іс сапар 15 күндік. Ары қарайда әр күні, әр сағаты есептеулі санаулы. Спорт осылай тәрбиелейді сіздерді. Бірінші режимде сол. Алдында айтқандай. Сондықтан біз міне 2 күн бойы қасында жүрміз. Жарыс жолына әйелдер арасындағы 1000 метр қашықтыққа бірінші квартет шықты. Бірінші жұптың жылдамдығының уақыты 20.65 секунд. Сөреге екінші квартет дайындалсын. Кенжеш Сәрсекенова 1994 жылы олимпиададан оралған соң әйел бақытын құруға кірісті. Бір шаңырақтың түтінін түтетіп, 95 жылы қызы Жұлдызды дүниеге әкелді. Бірақ спортты бір сәтке де ұмытпаған кейіпкеріміз 98 жылы Жапонияның Нагана қаласында өтетін келесі олимпиадаға дайындықты бастауға кірісті. Қызым 9 айда болған кезде мен Медеуге таксилатып, автобуслатып, мында кенгуру болады ғой, қызымды кенгуруға салып аламын да Медеуге келем. Сонда қыздарға беріп қоямын да, ұстай тұрыңдаршы деп, жүгіріп тренировка жасап, сөйтіп 3 айда тренировка жасадым. Сонан кейін 3 айда тренировка жасалғаннан кейін жазда май айында жаттықтырушыларыма келдім. Мен қайтадан тренировканы бастайыншы деп. Сонымен маған бүйтіп тренерлер қаратты 75 килограмм. Мен өзім 55 килограмм болғам, 55-60. 15 килограммға толып кеттім. Салмақ қостым. Сонымен маған бүйтіп қаратты Николай Герштейн тренерім айтты. А ты сможешь за месяц 15 килограмм скинуть? Дейді маған. Смогу дедім. Ну все тогда, алам сен, кел деді. Ой, оны сұрамақ қазір қалай мен жаттыққанымды. Қиын әрине. Сөйтіп, бір айдың ішінде 15 килограмм салмағымды тастадым да.
жангештілік. Алайда алдағы үлкен жарыстарға дайындалу үшін Германияның Инцель қаласында өтетін оқу-жаттығу жиынына Кенші Сәрсекенованың кандидатурасы ілікпей қалады. Оқу-жаттығына бару үшін 94-ші жылда Қазақстан Республикасы чемпионатында отқан спортшылар барады. А мен екі жылда үйде отырып қалдым ғой. Нәтиже көрсеткен жоқпын, жарыстарға қатысқан жоқпын. Не істейін деп көзіме жас келіп, ұлттық құрама команда 1-2 ай мұзда жүреді. А мен мұнда мұзда теппеймін, жаттығу жасамаймын. Олар келгеннен кейін әрине мен ұтып кетеді. Не істеуім керек? Содан кейін Асқар деген ағама звондадым. Ол кезде ағалардың фирмалары болды, жақсы жұмыс істеп жүрді. Соны звондадым, соны жағдайды айттым, былай. Қанша керек деді. Мен баруым керек. Бармасам қазір Қазақстан Республикасы чемпионатында ана қыздардан қалып қалам. Одан кейін ұлттық құрама командаға кіре алмай қалам. Одан кейін мені халықаралық жарыстарға апармайды. Бір жарым жылдан кейін олимпиада ойыны болады. Олимпиада ойыны болған кезде ол жерге іріктеуден өту керек. Тек қана іріктеу емес, шетелге жарыстарға әлем кубок кезеңдеріне қатысып лицензия алу керек. Соның бәрін ойлап тұрмын ғой мен. Не үшін келгенімді 98 жылға шейін алдыма жоспар бәрін құрып қойдым ғой. Не істеуім керек? Ағам қанша керек? $5000 керек. Сол кезде $5000 керек болды. Жарайды, лицензия беремін. Кейіпкеріміз өзі ізденіп қаражатты табады. Инцельдің оқу-жаттығу жиынына жетеді. Бұл қадамы оның спорттық мансабына көп жетістіктер алып келеді. 98-ші жылы Нагано олимпиадасына қатысып, бір жылдан соң Кореяның Кангу қаласында өткен Азия ойындарында бақ сынап, ол спорттық мансабын аяқтайды. Бұл уақытта қызы әжесінің тәрбиесінде болады. 9 айында мен әке-шешеме бердім. Аягөзге алып кетті анам. Бір ренжігені бар. Сен мені кішкентай кезімде қараған жоқсың, 3 жасқа шейін тәрбиелеген жоқсың. Мені апам қарады, Сәуле апай қарады деп. Сонда бір күні қызым айттым, қызым дедім, мен не далада қан қарап жүрдім бе? Жаттығу жүрдім ғой, спортшы болдым. Спортшы болғаннан кейін, осы Астанаға көшкеннен кейін, ана өкімет пәтер берді ғой. Сол кезде қызым айтады, мам дейді, қалай күштесе спортшы болдым е, бізге Астанадан үй беріп жатыр деп. Үлкен спорт адамнан құрбандықты талап етеді. Себебі үздіксіз жарыс, отбасын ұйытып отыруға, бала тәрбиесімен айналысуға еш уақыт қалдырмайды. Мен өзім көп балалы отбасынан шыққам. Барлық айтады, таң қалып, мамаң 16-17 құрсақ көтерді, сен неге жалғыз қыз дейді. Мен айтам, Алла Тағалаға мыңда бір шүкір, рахмет. Алла Тағаланың маған берген сыйы ғой бұл бір бала. Бізде мына конькимен жүгіру спортында менімен жаттығу жасаған кейбір қыздарда уақытында күйеуге шығып, уақытында жанұя құрса да күйеулерінде әлі бала жоқ. Менің бір-екі жаттықтырушым болды алдында. Ол кісілерде әйел заты ғой, әйел заттарын айтып отырмын. Әйел заттар ол кісілерде бүгінгі күнге дейін бала көтерген жоқ. Неге? Бізде қысқы спорт түрі. Медеуде, далада, сол кезде солтүстік Қазақстан облысы Петропавлда сол жаққа оқу-жаттығу жиынына баратынбыз. Қарағандыға баратынбыз. -35, -40 градус дала қақап тұр. Ресейге баратынбыз Коломна қаласына, ол да далада ашық мұз айдына. Денсаулықтарын сол кезде неткен ғой, суық тигізіп, кейбіреулері баласыз жүр қазір. Өте бақыттымын және баймын деп айтуға болады. Рухани байлық. Біріншіден өзімнің сүйікті жұмысымен айналысып жүрмін. Конькимен жүгіру спортын өзімнің өмірім ғой, айттым ғой, өмірімнің бір 50-60-70% осы спорттың қасында жұмыс істеп жүрмін. Екіншіден Алла Тағала берген қызым бар, Жұлдыз. Екі тәп-тәтті немерем бар. Әйел бақытты болса, бала бақытты. Бала бақытты болса, қоғам бақытты. Кейіпкеріміздің бақытының бір бөлшегін
бізде қасында екі күн жүргенде сезіндік. Жай жүрген жоқпыз. Бізде кейіпкеріміздің серігін айналған конькиге тұрып, жүгірудің қыр-сырына қанықтық. 2012 жылы осы Астана қаласына жаннан шақыртып, екеуміз спорт интернат мектебінде бірге оқығанбыз, иә. Қазір шәкірттерімізді бірге тәрбиелеп жатырмыз. Осында жаттықтырушы болып жұмыс істейді. Жанна Фазылқызы. Жұмысын жан тәнмен сүйген Кенжеш Садыққызының бүкіл арманы да осы кәсібінің айналасында. Ендігі арманым спорт. Мен бүйтіп айлан келгенде бәрі спортқа келіп тіреледі. Көбірек қарагөз бауырларым мен сіңілдерімді ұлттық құрама командаға тәрбиелеп қоссам деген. Басында біз Жанна екеуміз 100 балада жинап алдық қой. Соның ішінен қазір бір 10 шақты ғана балалар шықты, шығып жатыр. Қыздар өкінішке орай қыздарымыз тастап кетті. Спорт шеберіне жетті де ары қарай тастап кетті. Ұлттық құрама команданың ішінде кем дегенде бір 50%, 60% өзіміздің қарагөз бауырларымыз жүрсе деп ойлаймын. Арманым сол, және де тек қана ұлттық құрама командада жүрмей, шетелде жақсы нәтиже көрсетіп, халықаралық жарыстарда тұғырға көтеріп, еліміздің әнұранын шырқатса деген арманым сол. Сен 4-ші жылы спорт мектебіне келген кезде мен өз жаттықтырушымнан сұрағам. Спортта ең биік шың не дегенде олимпиадаға қатысу деген. Екі олимпиадаға қатысып келді мен сол жаттықтырушымнан сұрадым мен. Сіз неге маған дұрыс бағдар берген жоқсыз? Неге қатысу деп айттыңыз? Жеңімпаз болу керек, чемпион болу керек деп неге айтпадыңыз? Мен сол мақсатқа ұмтылар ма едім дедім де. Соны балаларға айттым. Мен ол жаттықтырушымның қателігін қазір қателігін жасамаймын, олимпиада чемпионы боламын деп алдарына мақсат қойыңдаршы. Кейіпкерімізбен болған екі күн ішінде маңызды оймақтай ой түйіндедік. Кенжеш Сәрсекенова конькиші болмаған жағдайда басқа кез келген саланында ұршықша еріп, жоғары нәтижеге қол жеткізер еді. Себебі оның бойында балалықтан қалыптасқан бұла күш бар, сарқылмаған қуат көзі бар, шексіз сенім бар, мақсатына жеткізбей қоймайтын табандылық пен бірбеткейлік бар, және төзімділік бар. Жеңіске деген, өмірге деген үлкен құштарлық бар.